Сәлеметсіз ме, құрметті көрермендер? Бүгін бізде мәш бұршақ сорпасын дайындаймыз. Дәм мен хош иіс әлеміне енуге дайынсыз ба? Біздің аспаздық саяхатымызды бастайық. Бірінші қадамнан бастайық. Үлкен кастрюльге тоң майды қосамыз. Есіңізде болсын, жоғары сапалы май біздің бұршақ сорпамыздың дәмінің кілті. Орташа отта ергенін күтеміз. Енді пиязды қосу уақыты келді. Жаңа піскен пиязды майдалап турап, оны табадағы майға абайлап қосамыз. Біздің сорпаға хош иісті негіз жасай отырып, алтын мөлдір болғанша қуырамыз. Осы сәттегі хош иісті тамашалаңыз. Енді табаға етті қосамыз, қанық дәмімен хош иіс беріп, қызарғанша қуырамыз. Одан кейін туралған қызанақтарды табаға саламыз. Олардың тағамға шырындылық екпін береді. Мұқият араластырамыз. Дәміне қарай тұз, паприка саламыз. Енді осы сәтте қайнаған су қоямыз. Бұл біздің сорпаның негізін жасайды. Оны дәм мен хош иіспен толтырады. Баяу отта қайнатамыз. Сорпаны 1,5 сағат бойы баяу отта қайнатуға қалдырамыз. Пісіру уақыты ет түріне байланысты аздап өзгеруі мүмкін. Енді сорпаға туралған сәбіз бен картопты қосамыз және алдын ала жуылған күріш пен мәшті салатын боламыз. Және кішкене араластырамыз. Осы тамаша ингредиенттерді қосып, оларды біздің сорпада тағы 10 минут қайнатамыз. Еттің жұмсақ екеніне және дәмдердің қажетті тепе-теңдікке жеткеніне көз жеткізу үшін дайындығын тексереміз. Енді дәміне қарай қызыл ащы бұрыш қосамыз. Бұл біздің тағамға қосымша дәм береді. Дәмділіктің мөлшерін қалауыңызға қарай реттеуге болатынын есте сақтаңыз. Мәш бұршақ сорпасы тамаша таңдау. Бұл бұршақ өнімі ақуыздарға, витаминдерге және минералдарға бай. Мәш бұршақ сорпасын жасау дәмді болады. Дастарханға ұсынар алдында жаңа піскен шөптерді қосу сорпаға жарқын дәм мен хош иіс береді. Ақжелкен, аскөк немесе жасыл пияз қосып көріңіз. Бұл тағамға балғындық пен қосымша витаминдер береді. Мінекей мәш сорпасы дайын. Бұл рецепт ұнаса лайк қоюды ұмытпаңыз. Өз ойларыңызбен комментарияда бөлісе отырыңыз. Бізбен бірге соңына дейін болғаныңыз үшін рахмет. Келесі жаңа видеоларда кездескенше, сау болыңыздар.